Ауыл партиясы сайлау алды үгіт-насихат жұмыстарын Сыр елінде жалғастырды. Кандидаттар Ақжарма ауылына барды. Сырдария ауданына қарасты бұл елді мекенде күріш өсіріп өңдейтін кәсіпорын бар. Қожалық мал шаруашылығын да айналысады. Саяси өкілдері мекеме жұмысымен танысып, қызметкерлермен әңгімелесті. Партияның тұғырнамасын түсіндірді. Мұнан соң облыс орталығында сайлаушылармен кездесіп, сұрақ-жауап форматында жиналыс өткізді. Сайлауда дауыс берудің маңыздылығы айтылды. Кейін делегация мүшелері қаладағы жеке меншік мектептердің біріне барып, Наурыз мейрамы қарсаңында ұйымдастырылған мерекелік шараға қатысты. Оқушылар дайындаған көрмені тамашалады. Партияның ертеңгі жұмыс сапары Шымкент қаласында өтеді. Елімізді көтеру үшін біз білімімізді көтеруіміз керек. Білім көтерілге жағдайда бар салада дамиды. Биыл сайлаудың ерекшелігі мықты-мықты деген мен танитын кісілер осы сайлауға қатысуда. Мен сол кісілерге дауысымды беремін деп айтамын. Сайлау нәтижесінде жазылған бағдарламалары толық орындалса деген ойда.